Благодар ауылдық округінде тұратын 80 жастағы қария облыс басшылығының ширақ қимылдап жедел әрекет жасаған үшін алғыс білдірді. Қауіптің бетін қайтарып, қол ұшын созғандарға ризашылығын жеткізді. Табиғаттың тосын мінезіне ренжи алмаймыз. Шүкір, басымыз аман. Қиын уақытта қолдап көмек беріп жатыр. Бәріне рахмет. Ал Бекқұл баба елді мекенін жалғайтын көпір жуырда жөнделмек. Көп жылдан бері жаңарту жұмыстары жүргізілмеген ескі өткел апатты жағдайда. Сондықтан Астана Дорстрой мекемесі қалалық әкімдікпен бірігіп жөндеуді бастапты. Алдағы демалыс күндері жұмысты аяқтау жоспарланған. Завтра мы восстановим, дадим проезд. Ертең көпірдің сынған жерін ретке келтіріп жөндейміз. Жер құрғаған соң күрделі жөндеу жасаймыз. Қарғалы ауылындағы жөндеу жұмыстары да қарқынды жүргізілуде. Бұл аумақты ретке келтіруді жергілікті кәсіпкерлер өз мойындарына алған. Қорайлы ауылдық округінде тасқыннан зардап шеккендерді уақытша баспаналарға орналастыратын болады. Ал Өрлеу ауылында үйлері қираған тұрғындарға облыс басшысы жер беру мәселесін жедел шешуді тапсырды. Барлықтарыңызға жер береді осы совхоздан. Содан кейін құрылыс материалдарымен біз көмектесеміз. Қалғандарын өздеріңіз салып аласыздар. Қазір сіздерді уақытша жаңағы мектеп па? Сол мектепке барып орналастырады. Сол жерде 3 ай, асып кетсе 4 ай тұрасыздар. Бірақ сол 3-4 айдың ішінде өздеріңіздің күштеріңізбен ағайын туысқан бар, жора жолдас бар. Қазақшада баяғыда қазақтар асарменен талай үй салған. Талай канал қазған мысалы кезінде. Сонымен бәрін пайдаланып, сол жаздың кезінде үй салып алу керек. Тазалық жұмыстарына студент жастар мен мектеп оқушылары да жұмылдырылды. Бердібек Сапарбаев, Әлия Молдағұлова даңғылы бойында ашылған мұғалімдер аллеясына ақтөбеліктермен бірге көшет отырғызды. Ал Бөгенбай Батыр көшесінде салынатын құрылысшылар саябағына жергілікті кәсіпорыннан шығарылатын плиткалар қолданылады. Ерекшелігі құлаған адам жарақат алмайды. Қыстың күні қар, көктем күзде су балшық сіңірмейді. Қысқасы биылғы жазда демалыс орындарының қатары артпақ. Алия Оразай, Мирлан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.